Ең төменгі жалақы мөлшерінің өсуі ел экономикасына оң әсерін тигізеді. Себебі нарықта тауарлар мен қызмет түріне сұраныс артады. Экономикалық зерттеулер институтының өкілі Ерділді Таутенов осындай пікірде. Еске салайық, қазір еліміздегі ең төменгі жалақының мөлшері 70 мың теңге шамасында, 2024 жылы 85 мың теңгені құрайды. Жұмыс беруші өзінің жұмыскерлеріне ең минималды төлейтін ақшасы. Яғни ол жұмыскерлердің табысы артады деген сөз, және ол артылған табысты өзінің қажеттілігіне жұмсап, сөйтіп экономикадағы тауар мен қызметтерді артық пайдаланады деген сөз. Ол сұранысты арттыру үшін бизнесмендер, яғни өнеркәсіп өндірушілер өздерінің тауарлары мен қызметтерін арттырады. Сөйте келе макроэкономикалық тілмен айтқанда жалпы ішкі өнім өседі деген сөз.